Саламатсыздар ма, құрметті магистранттар. Бүгін біз лекциямызды жалғастырамыз. Жоғары оқу орындағы оқытушысы имиджін қалыптасу. Бүгін сізге мен айтқанымдай өзімнің жеке диссертациялық жұмыстан схемамды көрсетем. Мына жерде көрініп тұр. Менің бағдарламам бойынша жоғары оқу орнының оқытушысының жағымды имиджі ол 6 компоненттен тұрады екен. Эмпатия, білесіз да, бұларды мен айтып сізге көрсетпей-ақ қояйын. Эмпатия, сүйкімділік, обаяние, адептілік, коммуникабельность, зияткерлік, интеллект, педагогтың өзіне деген көзқарасы, и ұйымдастырушылық шеберлігі. Осы жоғары оқу оқытушысының жағымды имиджі компоненттері ретінде көрсетіп алғанбыз. Бұл тек қана теориядан шықпаған, бұны зерттеулер жүргізіп, көп деген әдістерді қолданып, анкетирование жүргізген кезде, интервью жүргізген кезде студенттермен, сонда осы қасиеттер болу керек жағымды имиджге қажетті деп алғанбыз. Келесі, оқытушының он имиджінің мақсатты және тиімді қалыптастыру үшін біз арнайы жұмыс жүйесін әзірледік. Онда педагогикалық имиджология деген арнайы курс ерекше орын алады. Оның мақсаты оқытушыларға өз имиджін қалыптастыру технологиясына, сондай-ақ басқару қабілетін дамытуға, өзінің даму процесін бақылауға және қалыптасқан педагогикалық имиджді диагностикалауға көмектесу. Бұны сол кезде біз оқытушыларға жүргізгенбіз сабақтан тыс уақытта. Енді қазір өзіңіз білгендей педагогикалық имиджология арнайы курс біз бакалаврға жүргіземіз, бакалаврларға, олар болашақ педагогтар және жоғары оқу орнының оқытушысының имиджі деген дисциплина магистратурада жүргіземіз. И қазір біз жүргізіп жатқан сіздерге арналған жоғары оқу орындағы оқытушысының имиджі мен бренді деп осы тақырыпты жалғастыруда. Имидж жасау бойынша кәсіби қызмет деп өзіміздің оңтайлы деңгейіне ұмтылатын имидж қалыптастырушы қызметті түсінеміз. Оқытушылардың кәсіби имиджінің қалыптасу деңгейін талдау бізге оның негізгі компоненттерін анықтауға және бөлуге мүмкіндік берді. Компоненттерді мына таблицадан көруге болады. Критериалды аппарат деп көрсетіліп тұр. Өздеріңіз қарап шығасыңдар. Осыны деген зерттелінген. Осы зерттеу бойынша біз деген өзіміздің спецкурсымызды арнап шығардық. Оны білесіңдер, педагогикалық имиджология. Біз оның ішінде жаңағы инструментарийді қарастырамыз, технологияларды қарастырамыз, ерекшеліктерін қарастырамыз педагогикалық имидждің. Келесі педагогикалық қарым-қатынасты, педагогикалық риториканы, и педагогикалық конфликтологияны. Осы тақырыптарды біз оқу барысында тағы да қарастырамыз сізбен. Өздеріңіз практикалық сабаққа дайындап жатқан технологияларды қарастырамыз келесі сабақта. Сұрақтар болса, сұрақтарды дайындап келіңіз. Сау болыңыздар!